Алматыда іздеусіз жоғалған зейнеткер іздестіріліп жатыр. 72 жастағы Евгений Савчин 19 ақпан күні Қарасай батыр көшесіндегі үйінен шығып кетіп қайта оралмаған. Жақындарының айтуынша соңғы уақытта қарияның есе сақтау қабілеті нашарлай бастаған. Балалары оны көше бойында орнатылған бейнебақылау камералар арқылы іздеген. Алайда зейнеткердің ізі Жумабаев, Жансугуров көшелерінің қиылысында үзіледі. Қазір іздеу шараларына полиция қызметкерлерімен жүздеген еріктілер тартылған. Әрине, кез келген сияқының беруге дайынбыз. Ең бастысы, әкем аман-есен арамызға оралса екен. Ол өте ақ көңіл адам. Егер көріп қалсаңыздар, оны ешқайда жібермей, бізге хабарласуларыңызды сұраймын. Зейнеткердің ерекше белгілері: бойы 164 сантиметр, дене бітімі арық келген, ақшашты, жасыл көзді. Үстіне қоңыр тон, үлбір қалпақ және көк жейдемен джинс шалбар киген. Өзімен бірге сары пакет болған. Жоғалған адамды көрген немесе жүрген жерін білетін адамдар болса, бірден құқық қорғау органдарына немесе экранда көрсетілген нөмірге хабарлассаңыздар болады.